Армысыздар, Тұран Түркістан телеарнасымен ақпарат толқынында бейсенбіге түскен жаңалықтармен таныстыратын мен Гүлдана Сұлтанқызы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алғашқы ақпарат, доллардың еркін айналымға түсуіне байланысты халықтың көкейінде біршама сауалдар пайда болған болатын. Себебі еркін айналымды пайдаланып, кәсіпкерлердің біршамасы өз қалталарына ақша түсірді. Алайда әкімшілік тарапы да қол қусырып отырған жоқ. Сонымен қатар бағалардың өз мониторингі жарияланды. Толығырақ Жазира Қасымқызының бейне материалында. Түркістан қаласындағы әлеуметтік тұтынатын тауарлардың бағасы халықты алаңдатуда. Алайда арнайы қала әкімінің үкімі бойынша мониторингтер құрылып, ауқымды жұмыстар жасалуда. Өңіріміздің тұрғындары күндікті тұтынатын тауардың бағасы басты мәселе. Мысалы, тауық санының бағасы әдетте 450-440 теңгені құрап тұрған болатын. Ал доллар еркін айналымға түскен соң, оның бағасы 480 теңгеге дейін жоғарылады. Сонда қалай, еркін айналымның Қазақстанда өндіретін әлеуметтік тауарларға тигізер әсері бар ма? Алған затымыз көтеріп болғасын, шамалы көтеріп саттық. Одан кейін әкімшілік бар, базар басшысы бар келіп, бағам тұрақтырандығасын түсті бұл. Келген затты алмаймыз, көтерген затты алмаймыз деп түсірді, сосын түсірген бағат сатып жатырмыз. Көтермейміз, көтермесе көтермейміз. Әкімшілікке мың рахмет. Телевизорларда да раса сөйледі. Біз жақсылық қыламыз, мындай қыламыз, помыш береміз, бәрі берілді. Помыш һәмме алды. Бұлар қандай жақсылық? Ата-анамыздан қыламайды. Демек, доллардың еркін айналымға түсуінің әлеуметтік өнімдерге әсері жоқ. Біз барлық жұмылдырылған бағалау ұжымымен бірге қуаныш базарын аралаған болатынбыз. Алайда саудагерлердің өнімінен бағаның шарықтауын байқамадық. Қалып тұстап тұрмыз бағаны. Баға 15 теңге, 13 теңге, 11 теңге баға бізде. Сол біз Шымкенттен келеді бізге. Көтерген жоқ оларда. Доллардың ешқандай қатысы жоқ баға біздің. Жалпы бағаны бақылап ретке келтіруге арнайы топ құрылған. Ал бұларды ауызбіршілікпен басқарып отырған Түркістан қаласы әкімшілігінің кәсіпкерлік және туризм бөлім басшысы Сыздықов Төрәлі Мырза күн сайын әлеуметтік тұтынушылардың өнім бағасын бақылауда. Так, пиязды, что-то мен ол жағына бармадым. Пияз. Ар жағына соқтыңыздар ба, сол кешегі баға ма? Кешегі 70. 70 па? 70. А, пияз 70. Сол ғой. Так, қызылша сол, қызылша 90 айтып тұрған, 90, 100, 80, онда 90 бағасын ортасын қойып берейін. Картопта 70-і? 70-80. Да, күмшекір мәселесінде осы 180-ге дейін көтеріліп, қазір кешеге түскен. Бүгінде жаңа бір жерде 170 деп тұр. Бір жерде не деп тұр? Қанша қоямыз? 170. Қала әкімінің бастауымен жүргізіліп отырған бақылау бұдан әрі де өз ісін тоқтатпақ емес. Алдағы уақытта доллардың көтерілуі және төмендеуі азық-түлік өнімдеріне ешқандай әсері болмайтыны анық. Себебі мониторингте бекітілген әлеуметтік баға Қазақстанның өзінде өндіріледі. Мысалы, сиыр еті 1100 теңге көлемінде саудада болған болатын, ал және қазіргі уақытта да ол бағада ауытқу жоқ. Және кеспе өнімдері де өз бағасын ұстап тұр. Осы іс бойынша халықтың жағдайына баса назар аударған жұмылдырылған топ жасалған мониторингке көңіл толатындай дәрежеде екенін анықтап, жауапты түрде қол қойды. Жазира Қасымқызы, Надыр Мақсұтов, Кеңесбек Нұртас, Тұран Түркістан. Келесі ақпарат, Түркістан қаласының әкімшілігінде кезекті жиналыс өтті. Жиында Түркістан қаласындағы сатып алу мәселесі бойынша орындалып біткен келісімшарттардың мониторингі жарияланды. Оңтүстік Қазақстан облысы қазіргі таңда аудан қалаларда мемлекеттік сатып алу бойынша семинарлар өткізуде. Дәл осындай семинар Түркістан қаласының әкімшілігінде болып өтті. Ал оған қатысып семинарды жүргізгендер облыстық мемлекеттік сатып алу басқармасының бөлім басшылары мен бас мамандары, Түркістан қаласы әкімдігінің орынбасары, дербес бөлімдердің басшылары мен мамандары, ауылдық округ әкімдерінің жауапты мамандары, бала бақшалардың есепшілері де осында жиналған. Енді алдағы уақытта осы басқарма мен мемлекет сатып алу заңдарында жұмыстар жүргізу бойынша және мынау Түркістан қаласы бойынша екі маманды практикалық жерде жүргізуге ұсыныс бердік. Жаңа облыстық сол мемлекет сатып алу басқармасы Түркістан қаласында екі маманды жаңа тәжірибе алмасу бойынша екі маман. Енді бұл бойынша қала әкімі тарапынан хат жазылады. Жаңа екі маманды сол жаңа басқармаға жүргізу бойынша жұмыстар жүргізілетін болады.
Мұндағы басталғанған мәселелер Түркістан қаласында мемлекеттік сатып алу бойынша орындалып біткен келісім шарттар мен қазақстандық мазмұн үлесі туралы баяндамалар, мемлекеттік сатып алу заңнамасының өзгерістері мен толықтырулары жөндегі баяндамалар да тыңдалды. Бұл жерде проблема мемлекет сатып алу келісім шарттарын жылды жоспарларда веб-порталға енгізбеген. Мемлекет сатып алуының 5-ші тармағының заңдарының талаптарын бұзып отқан кемшіліктер орын алып отыр. Енді оған қанша уақыт беріп отырсыздар? 2 апта мерзімде қалыпқа келтіреміз деп алып отыр. Хаттама. Ал 2 апта мерзімде қалыпқа келмесе? Қаржылық бақылау инспекциясына шара көрі бойынша ұсыныс хаттар жолданатын. Бастысы бірігіп жұмыс жасау. Әр бөлім басшысы өз істеріне тиянақты болса, мамандар да жауапты болар еді. Әр бақыланған шаруа өз нәтижесін көрсетуде. Ал оларды ретке келтіруге 2 аптаның көлемінде уақыт берілді. Тәжірибелі қызметкерлер әр уақытта да өз белсенділігін көрсететініне сенеміз. Жазира Тұқасымқызы, Надыр Мақсұтов, Тұран Түркістан. Соңғы ақпарат спорт жаңалықтары. 2015 жылы жасөспірімдер арасында Корея елді мекенінде әлемдік чемпионат өтті. Осы додаға 61 кг салмақпен қатысып, Балтабаев Еламан мекеніміздің атын көкке көтерді. Толығырақ бейне үзікте. 2015 жылы 26-27 тамыз күндері жасөспірімдер арасында Корея елді мекенінде Мусул қаласында тайкондадан жарыс өтті. Осы әлемдік додада әлем чемпионатында Абсалям Нұрмаханов атындағы спортшысы 61 кг салмақ дәрежесінде Балтабаев Еламан сынға түсіп, 3-ші орынды иеленіп, қола жүлдені қанжығасына байлады. Тайкондадан әлем чемпионатында Балтабаев Еламан қола жүлде алды. Оңтүстік Кореяның Ужу қаласында ол жеңісті құттықтаймыз. Әкесі сол жерден Әмина қызымызға үлкен қайсарлық танытты. Құдай қаласа бұл жеңілістің де артында қалады. Жеңіс бар. Жаттықтырушысы Жүрсінәлі Бектұрғанов та Еламанмен мақтанары анық. Ол келген бойда барлығы бір кісіде жиналып, қолдау көрсетті. Еламанның қуанышында да шек болмады. Және де спорт басқармасына арнайы Еламанға қаржылай сыйлық табыстады. Туған туыстары мен Еламанның әулеті қола жүлдені тойлауға үлкен шаңыраққа жиналған. Расында қалай мақтансақ та жарасады. Бұл жүлде нағыз спорт басқармасына ғана емес, қазақ елі ішінде үлкен абырой екені халыққа әркез белгілі. Жазира Тұқасымқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан. Осымен біздің ақпараттар толқына өз соңына жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.